Барлықтарыңызға сәлем, құрметті достар. Бүгін біз автосонда кездесетін сұрақтардағы жол жүру қағидаларын талдайтын боламыз. Достар, видео бастамас бұрын арнаға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Ендеше кеттік. Бірінші суретте қарасақ, бұл жерде бізде жол ылғал, көріп тұрсыздар, жаңбырдан кейін немесе қар жауғаннан кейін дегендей ғой. Мына белгі бізде ұсынылатын жылдамдық, яғни 40 деп тұр. Және оның астында бізде жаңбыр жауып тұрған сияқты белгіде. Енді бұл белгіге қарап сіздер ойлайсыздар көбісіңіз. Жаңбыр жауған кезде осындай жылдамдықпен жүру керек деген сияқты. Жоқ, оған байланысты емес. Бұл белгі астындағы егерде жол ылғал болған жағдайда сізге ұсынып тұр осы жылдамдықты, яғни мына көкпен тұрған. Түсіндіре алдым ғой да сіздерге. Яғни жол ылғал болған кезде мына ұсынылған жылдамдықпен жүресіздер. Келесі сұрақ. Келесі сурет дегенім ғой. Ана тест талдауға үйреніп қалғаным ғой. Осы жағдайда бізде қайсы қалай айтсам болады? Жол жиегіне тұруда ережені бұзды. Кім ережені бұзды? Жол жиегіне тұруда. Бірінші мына жеңіл автокөлікке келетін болсақ, бізде жолдың сол жағына тұруға тыйым салынады осындай жерлерде. Себебі бізде қарсы бағытта автокөлік бар ғой, оларды тұру керек дегендей. Және тыйым салынады сол жаққа тұруға. Ал мотоцикл жүргізушісі де тұрақты жүзеге асырып тұр. Бірақ мен дұрыс емес. Себебі ол жолдың мына машина жүретін жолға тұрды. Сондықтан оған да тыйым салынады. Ол жол жиегіне тұруы қажет. Келесі сурет. Осы жағдайда жеңіл автокөлік кімге жол беру керек мына трамвайлардан? Қай трамвайға жол береді? А немесе Б? Екеуіне де. Себебі неге? Өйткені бізде бұл жағдайда ешқандай бағдаршам жоқ трамвайларға арналған, және мына жеңіл автокөлікке де ешқандай белгі көрсетілмеген. Бізде трамвайлар главный жолда себебі. Олар главный. Келесі кеттік. Осындай мосттар бар бізде. 2 жолақты, 3 жолақты, және осындай мосттарда бізде тұрақты жүзеге асыруға рұқсат етіле ме? Тұруға, яғни. Рұқсат етіледі. Бізде егер ол 3 жолақты болса, осындай 3 жол болса, оған жеңіл автокөлікке болады тұруына. Ал 2 жолақты болса, тыйым салынады. Адам отырғызасыз ба, адам түсіресіз ба, өзіңіз білесіз ол жағдайда. Келесі кеттік. Осы жағдайда кім бірінші өтеді, яғни кім главный осы жерде? Осы жерде главный мына Волга автомобилі, яғни сары автокөлік, мына Мерседес күтеді. Себебі неге? Мерседес автомобилі бірінші шығайын деп жатыр, ол тұрақты жүзеге асырды, яғни тоқтап болды, ол енді шығады, енді шаруаларын бітіріп болды дегендей. Енді шығу керек. Ол бірінші жан-жағына қарап алу керек. Өзіне және басқаларға зиян тигізбеу керек басқа автокөліктерге. Ол уступить етеді, яғни басқаларға жол береді. Ол өйткені тұрақта тұр. Ал мына жүріп келе жатқан автомобиль тұрағын жүзеге асырады, сосын барып Мерседес автомобилі шығады. Келесі кеттік. Осындай бізде кольцевойлар бар, және бірінші достар кольцевойдың жүру несін қарап алыңыздаршы. Осылай жүреді екен, қараңыздар. Оң жақтан осылай айналып, сол жаққа кетеді. Яғни, енді бұл жерде міне А-мен ба, Б-мен ба, В-мен ба, қайсымен бір өте алады бұл автомобиль? Қайсымен жүре алады? Аға келетін болсақ, мына жақта оң жаққа жүруге тыйым салынады белгісі, достар. Оң жаққа жүруге тыйым салынады. А-мен жүре алмайды, значит. Енді Б-мен қарасақ. Б-мен идеально, мына кольцевоймен сәйкес келіп тұр. Автомобиль айналып өтеді, осылай. Идеально. Б-мен жүре алады, яғни. В-мен жүре алмайды. Себебі, достар, мына сызықтарға қарайтын болсаңыздар, стрелкаға В-мен келмейді. В-мен жүрсе, ол сол жаққа айналып кетеді. Яғни, қарсы бағытқа шығып кетеді. Келесі. Осы жағдайда қай автокөліктерге жол береді? Осы жағдайда. А трамвайы ол бізде сол жақта, Б трамвайы оң жақта, және жеңіл автокөлік тұр. Кімге жол береді? Бұл жерде, достар, бізде главный жолда. Кім главный жолда? Мына Б-мен жеңіл автомобиль. Себебі мына қара қою сызықты қарайтын болсаңыздар, достар, олар бірінші өтеді қара қою сызықтағылар. Яғни ол главный жолдағылар. Ал обычный мынандай сызық, олар жол береді басқаларына. Яғни А трамвайы жол береді осы жағдайда. Бірінші мына Б-мен жеңіл автокөлік өтеді, сосын барып біз өтеміз. Яғни солға бұрылайын деп жатқан автокөлік, өйткені ол қара қою сызықта. Б бірінші неге өтеді? Өйткені ода трамвайы барды. Трамвай әрдайым главный жолда. Ал А трамвайында осы белгімен, яғни осы белгіге бағынады. Ол уступать етеді А трамвайы. Б-ға да, мына жеңіл автокөліктерге де. Келесі сұрақ. Осы жағдайда жеңіл автокөлік жүргізушісі, яғни
мына А жолағына түсе ала ма? А деген знакқа. Бұл бізде бағдарлы көлік құралдары жүретін жол ғой, яғни автобустар. Басып озып кете ала ма жүк автокөлігін шығып? Жоқ, тыйым салынады, себебі ол жақта тек қана бізде автобустар ғана жүреді, және кейбір таксистер жүреді. Үкіметтің дейін ба, қалай айтсам болады, таксист жеңіл автокөліктер, яғни жеңіл автокөліктегі таксистер жүру мүмкін негізінде. Қазақстанда білмедім, басқа қалаларда жүреді, бірақ мен басқа елдерде осындай таксистер. Келесі кеттік. Осы жағдайда мына екі автокөліктер бұрылу кезінде кім ережені бұзды осы жағдайда? Яғни бұл жерде бізде бағдаршамда жасыл жанып тұр, екеуіне де жүруге рұқсат етіледі. Және біреу оңға бұрылып тұр, біреу солға бұрылып тұр. Енді мына белгіге қарайтын болсақ, бұл бізде қандай белгі? Мына көк түсті, ол тура қозғалыс, яғни тіке ғана жүре алады бұл көліктер. Тура ұсынып тұр бізге. Ал оңға солға тыйым салынады, яғни бұл жерде кім бұзған? Екеуі де бұзып тұр. Оба бұзып тұр, яғни екеуі де. Жеңіл автокөлікте, мына мотоциклде екеуі де бұзып тұр ережені. Енді бұл жағдайда екі жақты қарап алсаңыздар, мына адамдар өтіп жатыр, мына жақта қарасаңыздар да адамдар өтіп жатыр. Енді қайсысы адам өткізу керек бұл жерде? Екеуі де өткізу керек, себебі бұл бізде реттелмейтін жаяу жүргіншілер өткелі, ол жерде ешқандай бағдаршам жоқ. Осындай қиылыстарда біз адамдарға жол беруіміз тиіс. Оңға да, сол жақта да, барлығында. Достар, мана айтып кеттім сіздерге, үш жолақты болса бізде осындай көпірлер. Мана үш жолақты болды ғой. Үш жолақты болған кезде бізде адамды мінгізіп немесе түсіріп кетсек болады. Үш жолақты болса, яғни тұруға рұқсат етіледі ол жағдайда. Бізде көпірлер үш жолақты болса, тұруға рұқсат етіледі. Ал бұл жағдайда достар бізде екі жолақты, сондықтан тыйым салынады тұруға. Келесі, мотоцикл жүргізушісіне кері бұрылған кезде қайсымен рұқсат етіледі? Бұл жерде бізде солға бұрылуға тыйым салынады, мотоцикл сондықтан кері бұрылғысы келіп тұр. А-мен бұрыла ма, Б-мен ба? Екеуімен де рұқсат етіледі, ешқандай запрет жоқ оған, себебі. Бұл жағдайда бізде сұрап тұр, неге осындай реттелмейтін жаяу жүргіншілер өткелі, жаяу жүргіншілер өтетін жер неге сары, ақ түсті болып тұрады, неге? Өйткені ол себебі анық көріну үшін. Жаяу жүргіншілерге де, яғни көлік айдайтын жүргізушілерге де жақсы көріну үшін осындай бізде ақ, сары немесе басқа да түстер бар ғой, басқа қалаларда. Әртүрлі болып көрінеді. Келесі соңғысы бұл бізде. Жеңіл автокөлік кімге жол береді бұл жағдайда? Яғни автобус және жеңіл автокөлік, жаңағыдай кроссовер, Нива. Кімге жол береді? Ешкімге жол бермейді, себебі жеңіл автокөлік бұл жағдайда басты жолда және қара қою сызықпен берілген, ол нағыз басты жолда, яғни ол бірінші өтеді. Достар, біз барлық сұрақтарды талдап болдық. Мен тағы да шығарайын ба, комментарияға жазып кетіңіздер. Егер де біздің VIP пакетті сатып алам деушілер болса, астыға сатып алам немесе алам деп жазыңыздар. Ол жақта бізде теория сұрақтары әрқайсысын бөліп қойдық. Ол жақта медициналық сұрақтар және басқа да сұрақтарды, жаңа автосондағы сұрақтар, достар, ол бізде 2023-те қолданыста жүріп жатқан. Егер де достар сіздерге сол сұрақтарды береміз және сіз өтпеген жағдайда сіздің берген қаражатыңыз кері қайтарылады. Достар, өздеріңізге инвестиция жасаңыздар, ол по-любому нәтиже береді. Егер өздеріңізге ақша құйсаңыздар, астыға WhatsApp нөмірді сұрасаңыздар болады, мен сіздерге арнайы хабарласатын боламын. Достар, бізде видео аяқталды. Ендеше барлықтарыңызға рахмет видеоның соңына дейін көргендеріңізге. Ендеше сау болыңыздар. Іске сәт.